Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Астана қаласындағы Әзірет Сұлтан мешітіне барып, былтыр қаңтар оқиғасы кезінде қайтыс болған азаматтардың рухына құран бағыштады. Бұл жөнінде Ақорданың ресми сайты хабарлады. Мемлекет басшысымен бірге Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы, бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қасиетті құран аяттарын оқып, марқұмдар үшін арнайы дұға жасады. Еліміздің бас прокуроры Берік Асылов мәжілістегі арнай отырыста қаңтар оқиғасына қатысты мәліметтерді жариялады. Оның айтуынша, оқиға кезінде ел аумағында 12 ұйымдасқан қылмыстық топ әрекет еткен. Берік Асылов қасіретті қаңтар кезінде бейбіт митинг туралы заңның барлық нормасы бұзылған мәліметті. Сондай-ақ отырыс барысында бас прокуратура оқиғаның хронологиясы жайлы дерекпен дәйек бейнефильмін көрсетті. Қасіретті қаңтар оқиғасы кезінде ел бойынша 5149 адам жараланды. Аралып 238 адам қаза тапты. Қаңтар айының алғашқы күндері әр өңірде басталған бейбіт митингке қатысушылар саны 4-ші қаңтарда 37 мыңға дейін күрт артқан. 5-ші қаңтарда сегіз өңірдің әкімдігіне бір мезетте шабуыл жасалып, наразылық танытушылар саны 50 мыңға жеткен. Бас прокуратура ұсынған мәліметке сай, бүгінде 573 адам сотталып, ұйымдасқан қылмыстық топтардың 42 мүшесі қамауға алынған. Қаңтар оқиғаларына қатысты жалпы 5300 қылмыстық іс қозғалған. Берік Асылов қаза болу себептері тыңғылықты зерттеліп, қылмыскерлерді жауапқа тарту жалғасып жатқанын жеткізді. Сондай-ақ ұрланған қару-жарақтарды тәркілеу жалғасып жатыр. Қаңтар оқиғасы кезінде шеруге қатысқандардың басым көбі 35 жасқа дейінгі жастар арасында шетел азаматтардың болғаны да мәлім. Аталмыш оқиға кезінде күштік құрылымдар қаруды 5-ші қаңтардан бастап қолдады. Бұл туралы бас прокурор Берік Асылов мәлімдеді. Сондай алаңға жиналғандарға қару ату президенттің пәрменінен бұрын басталған. Қылмыскерлерге оқ ату үшін күштік құрылымдарға арнайы бұйрықтың қажеті жоқ деді бас прокурор. Мәліметтер бойынша негізінен жауынгерлік қару бірінші рет Алматыдағы президент резиденциясын қорғау кезінде 5-ші қаңтар күні сағат 16:00 шамасында қолданылған. Кейін қалаларды қарулы азаматтардан тазалау кезінде пайдаланылды. Бас прокурор Берік Асылов қаңтар оқиғасын лауазымды тұлғалар мен қылмыстық топтар ұйымдастырған мәлімдеп, бүлікшілер елде мемлекеттік төңкеріс жасауды жоспарлады деді. Қанды қақтығысқа дайындық 2021 жылы басталған. Сол уақытта олар адам жинап қаруланған, сондай-ақ рациялар мен көліктер сатып алған. Бұл істерді Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшылығы ұйымдастырды деді прокурор. Оған қылмыстық топ өкілдері мен жергілікті шенеуніктер көмектескен көрінеді. Арнайы прокуратура қаңтар оқиғасына қатысты 720 қылмыстық істі тергеді. Аталмыш істер бойынша тыйым салынған экстремистік топтардың 25 мүшесі ұсталды. Ұйымдасқан қылмыстық топтардың 42 мүшесі қамауға алынды. Бұл туралы еліміздің бас прокуроры мәлімдеді. Одан бөлек күдіктілердің арасында деструктивті ағымдардың 8 жақтаушысы болған. Олардың 126-сы өлтіру, ұрлық, тонау және қарақшылық жасағандар үшін бұрын-соңды істі болған. Дики Арман лақабатымен танылған Арман Жұмагелдиев Ұлттық қауіпсіздік комитеті кураторының бағыттауымен әрекет еткен. Бұл туралы еліміздің бас прокуроры журналистерге берген сұхбатында мәлімдеді. Берік Асыловтың айтуынша, қаңтар оқиғасы кезінде Дики Арманның рөлі айрықша болған. Яғни ол жаппай тәртіпсіздік белгілерін білдіргендерді бақылауына алып, билікке талап қою үшін әрекеттенген. Тергеу мәліметтеріне сәйкес, Алматы қаласы мәслихатының экс-депутаты сол шаһардағы Қазақстан қонақ үйіне келген қарақшыларды қару-жарақпен қамтамасыз етіп, қылмыстық топқа белсенді түрде көмектескен деп айыпталуда. Были организованы преступные группы. Қаңтар оқиғасында бірнеше қылмыстық топ ұйымдасқан, өз қатарына адам жинап, оларды қару-жарақпен қамтамасыз еткен. Бұл істе Арман Жұмагелдиевтің рөлі ерекше болды. Алайда қылмыстық топ жаппай наразылық білдіру ойын іске асыра алмады.
Қаңтар оқиғасын тергеу барысында кейбір өңірлерде азаматтардың конституциялық құқықтарына қарсы диверсиялық сипаттағы іс-әрекеттер болды. Оңтүстік облыстардың бірінде жаппай тәртіпсіздікке қатысқаны үшін айыпталған азаматты азаптап, ұрып-соғып, арқасына үтік басу, тырнағасына ине тығу туралы ақпарат тексерілді. Комиссияның араласуынан кейін ол азаматтың жазасын өзгерту туралы талап қойылып, кінәлілер жауапқа тартылды. Қазіргі таңда айыпталушы босатылды, деді Абзал Құспан. Оның айтуынша Аманат қоғамдық комиссиясы бірқатар өңірдегі құқық қорғау органдары басшыларының қаңтар оқиғаларын объективті тергеу туралы президент тапсырмасын орындамау фактілерін әшкере етті. Жалпы комиссия қылмыстық істер бойынша қамалған 1600-дей адамның 600-ге жуығының бас шарасын өзгертуге тікелей ықпал еткен. Айта кетейік, Аманат комиссиясының құрамына адвокаттар мен құқық қорғаушылар, уәкілетті мемлекеттік органдардың өкілдері кірді. Қаңтар оқиғасы бойынша арызданған 344 адамға сот медициналық сараптама жүргізілді. Нәтижесінде 239-нан дене жарақаттары анықталған, 105-нің жағдайы дұрыс, 60-қа жуық адам сараптамадан бас тартқан. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Олжас Бектеновтің айтуынша, дене жарақаттар негізінен көшедегі тәртіпсіздіктер кезінде алынған. Бірақ арызданғандардың дені, яғни 271 адамның өзі тәртіпсіздіктерді ұйымдастыруға қатысу, билік өкілдеріне зорлық зомбылық көрсету, қару ұрлау, тонау сынды қылмыстар бойынша күдікті болып табылған. Демек, олар жауапкершіліктен жалтару мақсатында өзін зардап шегуші ретінде көрсеткісі келген. Қазір олардың 182-сі сотталды, тағы 18 адамның ісі сотта қаралуда. Жалпы азаптауларды тергеу Ыстамбұл хаттамасының талаптарына сай жүзеге асырылды. Бүгінге дейін 851 сот сараптамасы жүргізілген. Сыбайлас жемқорлық қарсы қызмет осындай 432 қылмыстық істергеді. Оларды тергеуге сыбайлас жемқорлық қарсы қызметінің ең тәжірибелі тергеушілері тартылды. Негізгі қиындық ол әрине оқиғалардың ретсіздігімен және жаппай болуымен байланысты болды. Арызданушылар бетперде мен каска киген полицейлерге көрсетті. Яғни олар тіпті жүздерін де көрмеген, есімдерін де білмейді. Тергеу көптеген бейне бақылау камераларының жұмыс істемеуімен қиындады. Тергеу жұмысын дұрыс ұйымдастыру 347 қылмыстық іс бойынша оқиғалардың хронологиясын қалпына келтіруге мүмкіндік берді. Қаралы қаңтар оқиғасы кезінде Шымкент, Қызылорда және Тараз қалаларында ондаған ғимарат өртке оранған болатын. Қалпына келтірілді ме, дүрбелең кезінде қайтыс болғандар мен жарақат алғандарға қандай көмек көрсетілді, тілшіміз айтып берсін. Шымкентте қаңтар оқиғасы кезінде 7,5 миллиард теңгенің мүлкі қирады. Ереуілшілер жолдарды жауып, қару-жарақ дүкендерін тонады. Ызалы топ ғимараттардан бөлек тіпті 4 автобусты өртеп жіберді. Жолаушылар тасымалымен айналысатын мекемелерге келтірілген залал 2 айда толық есептеліп, жалпы сомасы 74 миллион теңгеге жуық өтемақы төленген. Осындай ЧП жағдайында көмекке барған жүргізушілер болатын, ешқандай жүргізушіге зиян тимеген, жүргізушіге жаңдегідей тұрған площадьта тұрған жерінен шығуға мүмкіндік болмайса, тұрған жерінде тек біздің автокөлік емес, біраз автокөліктер өртенді ол жерде. Кестеге сәйкес қазір ол жүретін автобустардың орнын толтырып жүріп жатыр. Жаппай тәртіпсіздік кезінде Қызылордада 18 ғимарат пен 50 шақты көлік өртке оранды. Қаралы қаңтар оқиғасынан кейінгі шығын 6 миллиард теңгеден асып кетті. Ереуілшілер Аманат партиясы мен облыстық сот маңында орналасқан жеке телеарнаның ғимаратына да от қойды. Мекеменің 18 сағат ақпарат таратуға арналған құрылғыларының біразы жарамсыз болып қалды. Пострадали часть кабинетов. Монтаждау және кіші студия жанып кетті. 40 шақты қызметкер түн ішінде келіп, қондырғыларды көліктерге тиеп, қауіпсіз аймаққа тасыды. Коммуникациялық желілер үзілгендіктен бір апта бойы ақпарат тарата алмадық. Жалпы шығын 10 миллион теңге шамасында болды. Телеарна ұжымы жабылып жүріп, бір жетіден соң эфирді қайта қалпына келтірді. Жалпы өңірдегі кәсіпкерлік және тұрғындарға тиесілі жеке нысандарды жөндеуге миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Қайтыс болған азаматтардың отбасына әлеуметтік көмек көрсетілді.
14 отбасы асырағышынан айырылған балалар, кәмелетке толмаған балаларына әлеуметтік көмек мемлекет тарапынан төленіп жатыр. Мұнан бөлек облыс әкімінің қолдауымен 8 отбасына жылдық асын өткізуге бюджеттен тыс көздер арқылы қолдау көрсетіп көмек берілді. Мұнан бөлек 5 отбасына және 3 отбасына мектепке жол акциясы аясында балаларына мектепке баруға және азық-түліктей басқа да көмектер беріліп жатыр. Қасіретті қаңтарда қайтыс болған 9 азаматтың жақын туыстары облыс әкімінің жеке қабылдауында болып, мәселелері шешілді. Қамбар Бекенов, Нұрсұлтан Мұхамеджан, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24. Қаңтар оқиғасы біраз келеңсіздіктің бетін ашқаны белгілі. Мысалы, елдегі медициналық нысандар лаңкестік шабуылға қарсы тұруға дайын болмай шықты. Қауіпсіздік қамтамасыз етілмеген, тіпті құқық қорғау органдарымен тікелей байланыс орнатылмаған анықталды. Бүгін денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният қаңтар оқиғасы кезінде нысандар қоршауға алынғанда науқастарға тамақ пен дәрі-дәрмек жеткізу қиын болғанын айтты. Содан бері жағдайдың реттеліп жатқанын мәлімдеді. Елдегі медициналық нысандар паспорттаудан өткізіліп, 65%-на бейнебақылау камералар, дамыл түймелері орнатылған, сол арқылы қандай да бір қауіп төнгенде ішкі істер департаменті орталықтарына жедел ақпарат түседі. Сонымен қатар терроризм кезінде денсаулық сақтау мекемелерін қорғау бойынша нұсқаулық дайындалды. Осал нысандардың тізімі бар, сондай-ақ медицина қызметкерлерінің дәрежесін көтеру шаралары қабылданады. Біздің салалық кодексте осы төтенше жағдайлар кезінде, терроризм актілері кезінде қандай медициналық көмек көрсету жөнінде норма бар, реттелген. Қазіргі мәжілістегі заң жобасы қаралып жатыр осы денсаулық сақтау саласы жөнінде. Сол заң жобасына мына медициналық қызметкерлердің жұмыс кезінде өміріне қауіп төнген кезде немесе қауіп төндіру үшін қылмыстық жаза туралы норма енгізіліп отырмыз. Қаңтар оқиғасы кезінде қарулы топ Талдықорғандағы тергеу изоляторын басып алмақ болды. Қызметкерлерден қаруын тастап өз еркімен берілуін талап етті. Бірақ басқыншылардың ойы іске аспады. Керісінше, қылмыстық атқару жүйесі департаменті қызметкерлерінің тегеурінді қарсылығына тап болды. Шабуыл кезінде әділет прапорщигі Ербол Төлеубекұлы Ержанов қаза тапты. Өңірдегі тілшіміз марқұмның шаңырағында болып, ет жақындарымен тілдескен еді. Қаңтар оқиғасы Төлеубек қарияны жалғыз ұлынан, келінін 23 жыл отасқан жолдасынан, балаларын Асқар Таудай әкесінен айырды. Ет жүректі езіп қабырғаны қайыстырған қазадан соң, отбасы енді ғана ес жиып еңсетіктеп келеді. Марқұм Ербол Ержанов ет жақындарының жадында жарқын бейнесімен, ақ көңіл, әрі достығына адал азамат ретінде қалды. Досы десе жаны қалмайды, баласы десе, қызы десе, қызын қатты еркелететін. Бір ауыз сөз сөйлеткізбейтін, өзінің ақылы бар, өзі біледі деп, патриот болатын. Жұмыс десе, ең адамгершілігі болсындай адал болды. Ербол Ержанов Талдықорғандағы қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мекемесінде табан аудармастан 22 жыл еңбек етті. Оның өз мамандығына жан тәнімен берілген, сонша зейнет жасы жақындағанда өтініш жазып қызметтік өтілін ұзартқызған екен. Алайда сол бейнетінің қызығын көре алмай кетті. Зейнетке шығу тиіс күннің ертесінде қандығол қылмыскерлердің атқан оғынан қаза тапты. Өзіміздің бір тәлімгер қызметкерден айырлық деп айтсам да болады. Жүрегі үлкен, толығымен айтуға болады. Ербол бауырымыз ерлігімен қаза тапты деп ол көз алдымызда болған жағдай. Ербол бауырымыз бар, Байбосынов, Дидар, Мырзабеков, Мәулен деген әріптестеріміз бар. Мангатов, Қуаныш барлығы алдыңғы қатарда тұрып, Ержан Есенов деген жігіттер, қызметкерлер барлығы алдыңғы қатарда тұрып, соны тойтара білді. Сондай жаңағы өзіміздің ежүрек қызметкерлеріміздің арқасында келген жаңағы содырлар біздің жаңағы қайсарлығымызды көріп, қызметкерлердің бас сұғалмайтынын біліп, артқа қарай қайтып кетті шегініп. Қызмет бабында қаза тапқан жауынгер ұлды қаруластары еш ұмытқан емес. Одайы келіп туған туыстарына сый құрметін көрсетіп тұрады. Отбасы ер азаматынан айырылса да, ел жұртының қамқорлығын сезініп отыр. Телевизордан неден халыққа бәріне айтқандарын түгел берді, үй берді балама, мінекей 5 миллион деген ақшасында берді балама.
Одан кейин ага айбын ордунун берди. 4-5 айдан кейин Капчагай Зарешний каласында ер болгарына ас берди, тас орнатты. Содан кейин жарыстар уюмдаштырып жатыр өзүбүздүн калада уюмдаштырып жатыр өзү. Сиз одагы жигиттер уюмдаштырып жатыр. Аудан акимчилигинен уюмдаштырып жатыр. Эске алып жатыр баарында. Рахмет баарына. Энди мына кайгыны бөлүшсө азаят дейди го. Со сыякта өлсіп азайтып жатыр. Ербол Ержановтың ұлы Ернұр еліміздегі радиоэлектроника және байланыс институтының 4-ші курсында білім алып жатыр. Оқуын тәмамдаған соң жас офицер әке жолын жалғап әскери салада еңбек етпек. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Жетісу облысынан. Бір түнде барлық бизнесімнен айырылдым. Алматыда жұмыс істейтін кәсіпкер Шәмел Гумаров қаңтар оқиғасын осылай еске алады. Наразылық шарасының соңы осындай дүрбелеңге ұласады деп еш ойлаған жоқпын дейді. Десе де ол мойымады. Жеке кәсібін қайта жолға қойды. Бизнес иесінің қазіргі хал-ахуалы келесі бейне материалда. Шамил Гумаровтың кеңсесі былтыр Өтеген Батыр көшесінің бойында болған қаңтар оқиғасы кезінде бұзақылар ғимаратты өртеп жіберді. Оған қоса тауар тұрған қоймасы да түгелдей жанып кеткен. Кәсіпкер 30 миллион теңгеден астам шығынға батады. Бәрін қайтадан бастауына тура келді. Алғашында дүние мүліктің шығынын мемлекет өтеп береді дегенге мүлдем сенбеген. Бірақ есепші керекті құжаттарды әкімдікке өткізіп, бір ай өтпей жатып қаражат есеп шотына түскен. Были просто стены остались и руины. Мен кеңсеге 7-ші қаңтарда бардым. Барлығын қиратып, алғанын алып, қалғанын өртеп кетіпті. Абырой болғанда бағдарламашы жаңа жылдың алдында серверді жөндеймін деп үйін алып кеткен. Соның нәтижесінде база құжаттарымыз сақталып қалды. Адамдардың бойындағы құнды қасиеттерді сол кезде анық байқадым. Дос-жаран тұтынушыларымыздан өзге тіпті танымайтын жандардың өздері көмегін ұсынды. Соның арқасында бәрін қалпына келтірдік. Шамил Гумаров басқаратын компания энергетика саласы мен интернет-провайдері жүйесіне қажетті заттарды шығару мен және оны құрастыру мен айналысады. Қазақстан нарығында 2014 жылдан бері жұмыс істейді. Кәсіпкердің айтуынша, бұл оқиға қызметкерлердің бірлігін бекемдей түскен. Все команды немножко приподнялись. Осылай аяққа қайта тік тұрғанымыз менің ғана емес, бүкіл команданың еңбегі. Біз көп емеспіз, 10 шақтыған адамбыз. Бірақ әрқайсысының еңбегі ерен. Міне көріп тұрсыздар, жұмыс істеп жатырмыз. Сұраныс бар. Тұтынушылар келіп жатыр. Қаңтар оқиғасынан кейін мемлекет басшысының тапсырмасымен Алматыда бизнеске өтемақы айқындау жөніндегі аймақтық комиссия құрылып жұмыс істеді. Оның құрамына мемлекеттік орган қызметкерлері ғана емес, кәсіпкерлер мен қоғам белсенділері кірді. Сол кезде қаңтардың басында көп кәсіпкерлер мемлекетті өз тарапынан жаңа көмек көрсетеді, төлеп береді дегенге көп сенген жоқ. Алматы қаласы бойынша бүгінгі таңда 1649 өтінім қаралды. Толықтай төленіп, оның ішінде 16 миллиард 194 миллион теңге толықтай төленді. Сол себептен қазіргі таңда ешқандай өтінімдер жоқ. Толықтай бүкіл өтінімдер қаралды. Нәтижесінде зардап шеккен іскер азаматтардың барлығы Шамил Гумаров сияқты жұмысын қайта бастауға мүмкіндік алды. Бүгінгі таңда олар да кәсібін жолға қойып, ел экономикасына үлесін қосып келеді. Қарлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Шығыстағы Риддер қаласында жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай жарияланды. Жылу орталығында болған кезекті апаттың салдарынан 22 мың тұрғын тағы да жылусыз қалды. Мектептер қашықтан оқуға көшірілді, балабақшалар жұмысын тоқтатты. Жергілікті жедел штаб өкілдерінің хабарлауынша, жылу электр орталығындағы багер станциясын су алғандықтан құрылғылар істен шыққан. Қазір суды сору жұмысы жүргізіліп жатыр. Мамандардың сөзінше бірнеше сағатта станция жұмысы қалпына келеді. Ал жергілікті билік орталықта болған келеңсіз жағдайға станция басшылығын кінәлап отыр. Дауылдан соң қара суықта қалған Жаңатасқа жылу беріле бастады. Бұл жайында аудан әкімі мәлімдеді. Орталық қазандықтың жұмысы қайта жанданып, жылу барлық көпқабатты үй мен әлеуметтік нысандарға және кәсіпорындарға таратылып жатыр. Бүгін 65 маманы бар 14 бригада жұмылдырылды, ал аудандағы 11 мың абоненттің 5 мыңы электр желісіне қосылды. Жалпы аудан тұрғындары қалыпты өмірге қайта орала бастады. Ұялы байланыс пен интернет ретке келіп ауыз су берілді. Екпінді желдің қарқыны
секундына 44 метрге жетіп, 530-ға жоғынса бір тәуліктен аса жылу мен жарықсыз қалған еді. 11 мың тұрғын үй мен 4 әлеуметтік нысан зақымданды. Аудандағы табиғи сипаттағы төтенше жағдай жылу мен жарық жерлері толықтай қалыпқа келгенше сақталады. Жылу толық берілді. 10 минут бұрын 43 подачамыз болып тұрды. Обраткамыз 32 болып тұрды. Бірақ бұны бұл жарты сағат, бір сағаттың ішінде ғана қосқанымыздың ішінде. Температурдың график деген бар. Осы графикке байланысты сәйкес біз осы 55 градусты беру керекпіз температураны. Өткен тәулікте Қарағанды облысының жолдарынан 100-ден астам адам құтқарылды. Оның ішінде 18-і бала. Облыс аумағында әлі де дауылды ескерту сақталып отыр. Барлық бағыттар жабық, жолдарда 600-ге жуық көлік тоқтатылған. Жүргізушілер мен жолаушылардың барлығы дерлік Балқаш қаласына қарай бағыт алғандар. Тек бір тәулікте төтенше жағдай мамандары екі іздестіру жұмысын жүргізіп, 20-ға жуық құтқару операциясын орындаған. Атап өткен жөн, күн бұзылғалы облыс аумағынан 300-ге адам құтқарылып, 90 Sangarjo көлік қар құрсауынан шығарылған болатын. Біздің қасымызда 3 кәмелетке толмаған бала бар еді. Ташкент қаласына баруымыз керек болған. Ресейден шығып, Қарағанды облысына келген кезде қарда тұрып қалдық. Бірден төтенше жағдай мамандарына хабарластық. Тез арада келіп, бәрімізді құтқарып қалды. Алғыс білдіреміз. Ұлытау облысының Жаңарқа ауданындағы көп қабатты үйлердің сыртқы қаптамасы алғашқы боранға шыдас бермей құлап жатыр. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған бұл жаңа баспаналар 2018 жылы әлеуметтік осал топтағы отбасыларға пайдалануға берілген. Алайда пәтерлер суық болып тұрғындар тарапынан шағым түскен соң 2021 жылы сыртын кірпішпен қаптауды ұйғарады. Осылайша жергілікті қазынадан 18 миллион теңге бөлініп тендер өткізеді. Бірақ жеңіп алған мердігер жұмысты аяқсыз қалдырған. Ақшасы жетпей қалыпты. Енді оны жалғастыру үшін тағы қосымша қаражат керек. Кірпішін дұрыс есептелмеуіне байланысты кірпіш толығымен жетіспеді. Сонан кейін 2022 жылы аудандық бюджеттен 9 миллион 116 мың теңге бөлініп, 3 рет ашық конкурс жарияланды. Аталған жұмысқа ешқандай мердігерлер қатыспауына байланысты тоқтатылды. Ағымдағы жылы, яғни 23 жылы қайтадан сметалық құжаттамасы әзірленіп, конкурсқа әзірленуде. Құрылыс салған мердігер қалпына келтіретін болады. Павлодар облысында ірі өрт оқиғасы тіркелді. Майтыбек ауылында екі бірдей жекеменшік шаруашылықтың ауласы отқа оранған. Соның салдарынан біреуінде 40, екіншісінде 35 тоннаға жуық шөп өртеніп кетті. Кезекші пультке дабыл түні ауа түсіпті. Оқиға орнына шұғыл жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынмен 6 сағат бойы күресті. Өрт сөндіруге қатты жел кедергі келтірген, екі жерде де мая шөп жанған. Соған қарағанда қасақана өрт қойылуы мүмкін деген болжам бар. Келтірілген шығын анықталып жатыр. Алматы облысы Ұзынағаш ауылында тігін фабрикасы жұмыс істеп тұр. Екі ай бұрын ашылған кәсіпорында 150 адам еңбек етіп, айына 150 мың теңгеден астам жалақы алады. Арасында өз кәсібін ашқысы келетін жастар да бар. Сәбит Тәжіков тігінші мамандығы бойынша кәсіби білім алған. Колледжде 25 қыздың арасында жалғыз едім. Қазір фабрикада 150 әйелдің ортасындамын деп күледі. Оқуын былтыр тәмамдаған жас тігінші ауылда фабриканың ашылып жұмысқа тұрғанына қуанышты. Сәбит болашақта сәнді киім үлгілерін тіксем деп армандайды. Жұмысын жалғастырамын кәдімгідей. Нормально ақша тауып, бизнес ашуға ойым бар кәдімгідей. Фабрика тапсырыспен жұмыс істейді. Өткен айда әскери форма тікті. Бас технолог жұмыс барысын түсіндіріп, тігін машинкасын дұрыс меңгеруді көрсетіп үйретеді. Тігіс жатқызудың сан алуан әдісін меңгерген әйелдер бір-бірімен жарысады. Жұмысына қарай ақысын алады. Егер өндіріп істесе, 300 мың теңгеден асыра ақша табады. Бұның ішінде бұрын тіккен тігіншілер бар, қазір бұрын машин отырып көрмеген адамдар да бар. Технологымыз сол басынан ақырындарын үйретіп атыр қазір солардың барлығын. Қазір бір ең келген кезде тік білмейтіндер қазір уже 200-300 комплектке дейін бір операциялар істеп атқандар бар.
Бул кәсіпорын ауданда ашылған ірі инвестициялық жоба саналады. Жалпы Жамбыл ауданында кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде 55 жоба мемлекеттік қолдауға ие болды. 2232 адам тұрақты жұмысқа тұрды. Жаңа жұмыс орындарын ашу арқылы болмаса мына қазір жұмыс істеп жатқан кәсіпорындардың әлеуетін арттыру арқылы қосымша жұмыс орындарын жұмыс күштерін ұлғайту мақсатында жұмыс атқарып жатырмыз. Бұрындары бізде мына ескі әскери бөлімнің ғимараттары бос қалған. Сол жерлерге бизнестерді осы сол тігін цехының өзін ұлғайтып, жағдай жасап беру мақсатта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Болашақта фабрика жұмысшы санын 500 адамға ұлғайтуды көздейді. Арнайы киім үлгілері мен аяқ киім шығаруды жоспарлап отыр. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.